нас в деревне нет уже 7 лет света стабильного. И я вас спрашиваю, вас касается то, что в деревне есть свет или нет, что ваши жители сидят без света? Осыдстан бене жазбаны тоқтата тұрсақ. Афоризмге айналып үлгерген бір тіркес бар. Әкім бол, халқына жақын бол дейтін. Ал мына жағдайда қандай пікір айтар едіңіз? Әрғарай көрейік. Хотите, вам все равно, перекроем мы поезд или что? Вам все равно? Я вас спрашиваю. Нет, вы почему уходите? Куда уходите? Не уходите. С вами человек разговаривает, вы его игнорируете. Да, почему вы меня игнорируете? Вы мне ответьте, вы как аким нашего поселка Иркина, можете ответить? У нас в деревне нету света, у нас в деревне воду не проводят. У нас, вас это не касается, у меня долго нет. Бұл Алматының іргесіндегі Талғар ауданына қарасты Қайнар ауылдық округінің әкімі. Ал осы бейне жазбаны түсіріп, бізге жіберген Атаулы ауылдық округке қарайтын Еркін елді мекенінің тұрғындары. Бұқараның басты сұрауы, электр жарығы неліктен жиі сөнеді. Жауап сұрап барған халыққа атқамінер не айтыпты? Көрейік. Тура 7 жылы Еркін ауылының тұрғындары осылай жарық мәселесін шеше алмай шұбап жүргендеріне. Олар жарықты біресе өшіріп, біресе жағып, масақ қылғандай жырпылдатып қойды деп ренжулі. Мәселенің жауабын білмек кеп арғанда әкімнің астынан су шыққандай тұраға шыққанын көрдіңіз. Елдер сөйлемейді дейді. Бәрі төлеген елдер. Бұл басқа причина, бұдан басқа. Мы ежемесячно платим разные тарифы. Мы не понимаем, откуда эта сумма берется. Ни представитель наш законный не может ответить. Ни АЖК, ни ЖКХ. Ауылдан әбден береке қашқан, тұрғындарында амал қалмаған. Камерамызды сайлап әлгі халыққа жақын болудың орнына. Әкімдікті айналып безіп жүрген ауыл басшысын іздеп келдік. Әкім өзіне ма? Әкім жоқ. Приемный день, пожалуйста. Бүгін сағат 2:30-дан 6:30-ға дейін. Приемный день, его никогда не бывает. Бірақ есігінде бүгін азаматтарды қабылдау күні деп бадырайып тұрып жазылып отыр. 15:34, бейсенбі, 27-42. Болмағасын. Судың да, жарықтың да, жолдың да зардабын әбден тартып жүрген көп тұрғынның бірі Ақгүл Асқарова әкімге телефон соқты. Сіз 6:30-ға дейін қабылдау керек етінсіз ғой. Мен сол уақытқа сеніп келіп отырмын ғой. Сіз жоқсыз. Мен түске дейін болдым. Түстен кейін кетіп қалдым. Менде Тереңқара дейтін ауылда су тартып жатыр. Сол жақта жүрмін қазір. Как обычно бросает трубку. Халықтың қабын күйттеп, базынасын тыңдайтын күні орнынан табылмаған атқамінердің бұл ісі заңға қаншалықты қайшы. Заңгер сөйлесін. Ол қабылдау белгілеген сағатта, белгілеген күндері жұмыс орында жүргізілуге тиіс. Ал енді орындалмаған бұл лауазымдарға қатысты өз жеке құқығын қорғауға азаматтар сотқа қосымша беруге құқықтар бар. Жарайды, оны құзырлы органдардың еншісіне қалдырып, ауыл тұрғындарына оралайық. Әкімі болмаса да орынбасары орнында екен. Жиі сөніп қалуын бұл енді маған байланысты емес қой, оны жақсы білесіздер. Мамандары бар бұның, жаңағы электросет деген мекемесі бар. Олардың түсіндіруінше, мына екі аралықтағы десяткада жаңағы ағаш құлайды. Сол жерде жиі құламайды. Жиі құламайды. Сөйтсек, 140 үйдің біреуі жарық ақысын уақытында төлемесе, бір ауыл түгел қараң қалады екен. Трансформаторлар мемлекет балансына өткен жағдайда ғана мәселе толық шешілетін көрінеді. Орынбасар электр желілеріне жауап беретін мекемемен арада келісім шарт жасалады деп уәде берді. Тұрғындар жылдағы уәде дейді. Мұнымен болған жоқ, тағы су мәселесі бар. Ел сияқты бізде сондай лай су ішіп отырмыз. Кебірге дейін су келеді деген. Какой су келеді әлі даже басталғанда жоқ. Суды үйге дейін тартып береді деп ақша жинағалы қашан. Енді қашан таза су ішеміз? Бұған не деп жауап бересіз дегенде? Қазан айының аяғы 25-ні срок қойылып белгілеп кетті әнігін аудан әкімі. Бұл кісілер 25-ші қазанда өткізіп береді. Биыл бізде су болады, я точно.
айтпақша бөлінген компания су тартамыз деп көше бойын қазып, шұңқырларды жаппай кеткен. Бұл ауылдың проблемасы мұнымен де біткен жоқ. Ешқандай бөлінсі жоқ. Кішкентайғана медпункт бар болды. Еркін ауылының емдеу пунктінің сыйқосы. Мұндағылар кешкі 6-ға дейін осы жерде қаралса, түнде көрші ауылдан жедел жәрдем шақыртады. Жолы ана оның уақытында жету жетпеуі екі талай. Ауылда жедел жәрдем қызмет келе ма? Әкімі қашып жүргенде орынбасардың сасқалақтап отырып үйіп төккен уәдесіне халық сенгенде жоқ.